мемлекеттік ту. Бұл еліміздің символы ғана емес. Ол миллиондаған қазақстандықтардың мақтанышы. Ең алдымен біздің туымыз, республикамыз осыдан 30 жыл бұрын жариялаған тәуелсіздікпен тікелей байланысты. Бір жарым мың жыл бұрын ұлы бабаларымыз Еуразияның едәуір бөлігін иеленген алып империяны құрды. Оның күш-қуатын көршілес халықтар тұтас мойындады. Түрік қағанаты деп аталған мемлекеттің негізін көк түріктер тайпасы құрады. Оларға бұл атау көк аспанға табынған үшін берілген болатын. Сол уақыттан бері аспан түсі аңызға айналған Ашинаның түгел ұрпағы үшін қасиетті ұғым. Бұл ежелгі хунну немесе сюнну дәуірі, ежелгі түрік қағанаттарының дәуірі. Дәл осы кезеңде осы орталықтандырылған көшпел мемлекеттер дәуірінде идеологиямен тиісті символика қалыптаса бастады. Сол кездің өзінде көк немесе көгілдір түске ерекше мән беріліп қасиет тұтты. Яғни ежелгі адамдар көк аспанды мәңгіліктің белгісі деп осы мағынамен қараған болса керек. Яғни сол уақыттың идеологиясы осындай болды. Ежелгі түркі қоғам үшін көне түркілердің әлемді үш қабаттан тұрады деп елестетуі тән. Жоғарғы қабат бұл көк аспан. Яғни көк аспан бұл көне түріктер құдайы тәңірден және басқа ежелгі түркі халықтарының құдайларынан бастап өмір сүрген дегенді білдіреді. Екіншісі жер. Жердегі тіршілік, яғни бұл қазіргі адамдар әлемі. Үшінші төменгі әлем, өлген адамдар әлемі. Міне, әлемнің үш буынды немесе үш мүшелі жүйесі ұсынылды. Сонымен жоғарғы қабат көк аспанды еленді. Сәйкесінше, көк түс осы жоғарғы әлемді бейнелейді. Тәуелсіз Қазақстанның мемлекеттік туы ресми түрде 1992 жылы қабылданды. Оның авторы белгілі суретші Шәкен Ниязбеков. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы ортасында шұғылалы күн, оның астында қалықта ұшқан қыран бейнеленген тік бұрышты көгілдір түсті мата. Тудың сабының тұсында тік жолақ түрінде ұлттық өрнек нақышталған. Күн оның шұғыласы. Қыран және ұлттық өрнек бейнесі алтын түстес. Тудың ені мен ұзындығының арақатынасы 1:2. Әділхан Төребеков президенттік полкте 17 жылдан бері қызмет етіп келеді. Дәл осы элиталық әскери бөлімге кіру оның ең асыл арманы болды. Алайда таңдап алынған сарбаздардың арасында да ең маңызды рәсімге мемлекеттік туды көтеруге қатысу үшін әркімге бұйыра бермейді. Қызмет барысында мемлекеттік іс-шаралардың бәріне қатысамын. Қазақстан Республикасының президентін ұлықтау рәсімінде, Экспо, Азияда, әскери парадтарда ту ұстаушы болып, өзіме үлкен жауапкершілік артады. Өткен жылдың қазан айында мемлекет басшысы твиттерде мемлекеттік рәміздерді пайдалануға қатысты заңнаманы қайта қарау қажеттігі туралы айтып, республика азаматтардың тиісті бастамасын қолдаған. Желтоқсан айында қазақстандықтарға патриоттық сезімді паш етіп, қазақстандық бірегейлікті білдіру, елдің оның азаматтарының жетістіктерін қолдау мақсатында Қазақстан Республикасы мемлекеттік туын ғимараттардың қасбеттеріне, оның ішінде балкондар мен салтанатты іс-шаралар өткізілетін орындарға орнатуға, орналастыруға рұқсат етілді. Үкімет басшысы Асқар Мамин мемлекеттік туды ел таңбаны және олардың бейнелерін пайдалану туралы қаулыға тиісті түзетулерге қол қойды. Оякеновтар отбасы 16 жылдан бері Нұрсұлтанда тұрады. Екі баласы бар. Олардың пәтері 12-ші қабатта орналасқан. Карантин шектеулеріне байланысты тәуелсіздік күні мерекесіне жаппай іс-шаралар өткізілген жоқ. Десе де Оякеновтар үшін патриоттық сезімдерін білдірудің жаңа мүмкіндігі туды. Отағасы мемлекеттік туды балконға іліп қою керек деп шешті. Оның айтуынша мұның балалар үшін тәрбиелік мәні зор.
Bu patriottuk is. Barlık azamattarımızdın özü otanın, siyetin, baş yeti körsetedi. Әлемде шамамен 200 мемлекет бар. Дегенмен туларын ғарышқа алып бару құрметі азға ғана елге бұйырған бақыт. Олардың қатарында Қазақстан Республикасы да бар. Бұл 2015 жылы авиация генерал-майоры Айдын Айымбетовтың жер орбитасына ұшуының арқасында мүмкін болды. Это заслуга наших инженеров. Это заслуга. Бұл біздің инженерлеріміздің еңбегі. Бұл біздің президентіміздің еңбегі. Мен үшін ең жақсы сапада ғылыми бағдарламаны орындау өте маңызды болды. Өйткені мен бүкіл Қазақстан халқының атынан ұштым. Туды ғарыш биігіне көтеріп апару аса үлкен құрмет болды. Большой честью. Далеком 2000. Сонау 2004 жылы Байқоңыр ғарыш айлағынан тікелей эфир өтіп, біз елбасымызға Қазақстандық символдар ғарыштық орбитада пайда болады деген уәде берген болатынбыз. Міне, халықаралық ғарыш станциясының бортында Қазақстанның туын желбірете отырып, осы сөздерді есіме алдым. Мен бүкіл еліміз, тұтас халқымыз үшін осынау қуаныштың салмағын сезіндім. 14-ші желтоқсанда Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күні қарсаңында менің туым, менің отаным атты жаппай патриоттық челленджер бастау алды. Бұл бастаманы еліміздің барлық өңірлері қолдады. Қалаларда үлкен автокеруендер өтті. Әр көлікте біздің көк туымыз ілініп, жер-жерде алып жүрді. Әсіресе әйгілі Қорғалжын қорығының аумағында әдемі акция өтті. Бұл біздің халқымыз үшін киелі орын. Дәл осы жерде Қазақ хандығының негізін қалаушылардың бірі Жәнібек хан жерленген. Ауыздығымен алысқан тұлпар мінген сайдың тасындай біздің жігіттеріміз мемлекеттің символын жоғары көтерді. Біздің еліміз тәуелсіздігіміздің 3-ші 10 жылдығына қадам басты. Осы уақыт ішінде бізді біріктірген, шаттандырған, шабыт берген ол Қазақстанның көк туы.